Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен осында ерекше елка тәрізді булочкалар дайындайтын боламын. Жасалу жолы оп-оңай, видеоның соңына дейін қарап, бірге болыңыздар. Айтпақшы, алдымен каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Ең алдымен бізге осындай дайын теста қажет болады, менде слоеный тесты. Осыны осылай видеодағыда етіп бөліп аламыз. Әр қайсысын бөліп, оны домалатып дайындап аламыз. Қолымызбен осылай дайындасаңыздар болады, одан кейін оқтаумен жаятын боламыз. Елка тәрізді пирогымызды дайындау үшін көп заттардың қажеті жоқ, бізге ең бастысы қамыр дайын, одан кейін сыр және де жұмыртқаның сарыуызы қажет болады. Дайындау жолы оп-оңай, осы дайындап бастағаннан бастап, духовкаңызды қосып, қыздырып қойсаңыздар болады. Сырды осылай кубиктап турап дайындап аламыз. Мен арнайы сіздер үшін оңай жасалатын, қарапайым заттардан жасалатын тағамдарды ізденіп жасаймын. Осы жолы осы пирогты жасадым. Менің балаларыма әсіресе қатты ұнады. Оп-оңай жасалады, 3 ингредиенттен тұрады, былай қарасақ. Және де тестаға осылай сырды салып, видеодағыдай етіп жасаймыз. Жасалу жолы оп-оңай, астын біріктіріп, одан кейін осылай домалатып аламыз да. Елка тәрізді етіп қойып шығамыз. Және де достар, менің каналымда дәл осындай қамырдан жасалатын тәтті елка пирогы бар. Жоғарда көрсетіп кететін боламын, кіріп қарасаңыздар болады. Және де көңілдеріңізден шығып жатса, міндетті түрде лайк басып, тіркеліп, қоңырау шалына басуды ұмытпаңыздар. Менің келесі рецептерімді жіберіп алмаңыздар. Және де бұл тағамды жасап бастағаннан-ақ духовкаңызды қыздырып қойсаңыздар болады, себебі өте оңай типте жасалады. Одан кейін жұмыртқаның сарысын жағып, үстіне мен сияқты тек қана кунжут сепсеңіздер болады, немесе ұсақ специй, чесноктың кептірілген специйін сеуіп, және де басқа да өзіңіздің жақсы көретін специйларыңызды үстінен сепсеңіздер болады. Өте дәмді, хош есті болып шығады. Және де духовкада 180 градуста 20 минутта пісіп шығады. Үстінен осылай сары майды жағып қойсаңыздар болады. Өте дәмді, жұп жұмсақ болып шығады. Сіздерге де кеңес беремін, балаларыңызға, бүкіл отбасыңызға ұнайтынына сенімдімін. Жасап көріңіздер, ас болсын. Жасап көріп, комментарияға міндетті түрде бөлісіңіздер. Және де басқа да менен қандай рецептерді күтесіздер, жаза кетулеріңізге болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.